Елімізде отаншылдық тәрбиені күшейтуге кеңінен жол ашылған. Бұған дәлел ұлттық арна мен қорғаныс министрлігі бірлесіп ұйымдастырған патриоттық әндер байқауы. Бойға рух дарытып, сарбаздарымыздың жігерін жанитын әндер көбейе түссе, отанға деген құрмет, туған елге деген сүйіспеншіліктің арта түсері анық. Қашаннан жақсылыққа жаршы болып жүрген Қазақстан телерадио корпорациясы тағы бір жаңа жобаны қолға алды. Биылғы жолдауда мәңгілік ел патриоттық акциясы әзірленіп, алдыға нақты мақсат қойылған. Осы негізде қорғаныс министрлігі мен Қазақ радиосының бірлескен жобасы әскери әндер республикалық радио фестивалі басталып кетті. Фестивальдің басты мақсаты патриоттық әскери әндерді насихаттау, рухты көтеру. Қазақ әнін сарбаздарға, қарапайым халыққа орындату арқылы ұлттық әуенді, әдеби тілді дәріптеу, қазақ әскери әндерінің саны мен сапасын арттыру. Республикалық әскери әндер радиофестивалі жарияланғалы бері мақсаты мен шарттарын түсіндіру үшін эстрада әншілері мен жоба жетекшісі әскери оқу орындарында кездесулер өткізіп жүр. Сегодня было организовано. Өте қажетті жоба, қатысушыларға да шек қойылмаған. Қолымызда мәтіні мағыналы өлеңдер болса, ән жазып беруге қолдауда жасаймыз деп отыр. Жастарды патриоттық рухта тәрбиелеуге, әскери қызметкерлердің шығармашылық әлеуетін күшейтуге септігін тигізері сөзсіз. Курсанттар сапта орындалатын әндер қатарында жас ұрпақты отанына адал қызмет етуге, туған жерінің қадірін түсініп, мемлекетін қорғауға шақыратын әндердің аздығын айтады. Біздің сапта ол, мысалы, 90 адам бірдей бат, бірде сол, бірде аяқпен келе жатады. Ол әр әннің, әр жаңа тармақтан басталған сөз сол аяққа түсіп отырады. Сондықтан да кейбір әндер біздің ол сапта тұрып айтатын әндерге сәйкес келмейді. Қазақтың жастарының патриоттық сезімін алдыға көтеру үшін қазір уақытта әннің алатын орны ерекше. Бұл қазіргі уақытта бұл тақырыптың өзектілігі жоғары деп санаймын. Және бұл тақырыпты ары қарата жоғары деңгейлерге көтеріп, және курсанттарды қатыстыру арқылы басқа композиторлардың арқасында да жаңағы патриоттық әндерімізді көбейе берсе деген тілектеміз. Сайындала сарбаздарын рухты әнмен, асқақ жырмен жігерлендіретін республикалық әскери әндер радиофестивалі ұлттық идеологияға қызмет етеді деп сенеміз.